Қызылқоғалықтар ауыл шаруашылығы саласы қызметкерлерінің күнін атап өтті. Мерекеге орай өткен салтанатты іс-шара кезінде аудан әкімі Қанат Әзмұханов шаруаларды өз және аудандық облыстық мәслихат төрағаларының атынан құттықтап, алғыс хат табыс етті. Ақшелек шаруа қожалығының төрағасы Серік Құлшықов салалық кәсіподақтың елеулі еңбегі үшін мерекелік медалімен марапатталды. Және бір топ адам үздік өнім өндіруші, үздік жәрмеңке ұйымдастырушы, үздік мал дәрігері, үздік механизатор, үздік мал азығын дайындаушы және қожалықтар үздік мүйізді ірі қара шаруашылығы, үздік қой шаруашылығы, үздік жылқы шаруашылығы, үздік шаруа қожалығы номинацияларымен марапатталды. Ұзақ жылдар бойы осы ауыл шаруашылық мекемесінде жұмыс жасап келем. Жас қайрат шаруа акционерлік қоғамда еңбек еттім. 40 жыл бойы есепші болдым, бас есепшіге дейін болып, сол жерден еңбек зейнетіне шықтым. Қазір шүкір сол еңбегімнің зейнетін көріп жатырмын. Одан кейін де ауыл шаруашылығын жалғастыру үшін осы шаруашылықты құрып, балдарымды еңбекке баулудамын. Ауылда өсіп өнгеннен кейін, балдардың барлығы еңбекке баулып өскеннен кейін, ол өзінің әке, ата жолдарының кәсібі деп білем. Іс-шара соңында Қанат Әзмұханов ауданның тазалығын қамтамасыз етіп отырған тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, жолаушылар көлігі, автомобиль жолдары және тұрғын үй инспекциясы бөліміне 11 арнайы техниканың кілтін табыс етті. Оның ішінде вакуум, шағын жүк көтергіш, бірнеше КАМАЗ, автогрейдер бар. Гүлбауша Нәдірқызы, Асылхан Еркінұлы, Каспия Ньюс, Қызылқоға ауданынан. Айдана Әлиеваның екі көзі көруден қалғанына 6 жылдай болған. Дегенмен жағдайға қарай бейімделіп, өз-өзіне қызмет көрсетуді, 12 мүшесі сау өзгелер секілді өмір сүруді үйренді. Бірақ әлі күнге көшеде емін-еркін жүре алмайды. Өйткені көзі көрмейтіндерге арналған тактильді жолақша қаланың көп жерінде жоқ. Барының желімі ашылып, жан-жаққа шашылып жатыр. Біздің сары жолағымыз жүріп келе жатырып, өзіміздің межелі жерімізге до конца апармайтын кездер болады. Мысалы, тактилкалар арасындағы некоторые частичный жерлер, например, алынып қалып жатады. Оның себебі сапасының жоқтығы. Яғни қыс мезгілінде, например, оны дұрыс жерге нақты төсемегендіктен, қыс мезгілінде қардың астында жатып, ол судың астында қалып, мана клеймен төсегендер клейлері ашылып қалып жатады. Оны мана көше тазалаушы кісілер оны күректермен қырып, оны алып тастап жатады. Атырау қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі қызметкерлерінің сөзінше, облыс орталығындағы тактильді жолақша төселген аумақ небәрі 500 шаршы метрге жуық. Нақтырақ айтсақ, Абай аялдамасынан қалалық әкімшілік және қарсы беттегі Абай аялдамасынан облыс әкімдігінің ғимаратына дейін. Арнайы жолды төсеу үшін 12 миллион теңгеге жуық қаражат жұмсалған. Жасалған жұмыс үшін мердігер тарапынан берілетін кепілдік мерзімі өтіп кетіпті. Бірақ әкімдік оларға хабарласып қолқа салып көрмек. Жалпы құны 11 миллион 868 мың теңге құрайтын келісім шартқа қол қойылып, бұл жұмыстар жасақталған. Кепілдік мерзімі 12 ай. Қазіргі таңда бұндай жұмыстар жоспарда жоқ, бірақ алдағы уақытта жалғасатын болады. Кепілдік мерзімі аяқталуына байланысты біз мекемеге қарасты мердігер мекемеге тапсырма беріліп, аталған кемшіліктер қалыпқа келтіру жұмыстар жүргізіліп, қатаң бақылауда болады. Бірақ Данияр Ғарифолла бұл жұмыстың қашан басталатынын айта алмады. Тек алдағы уақытта бұрынғы жіберген кемшілікті ескеруге уәде етті. Бұл жоба тактилдік плита желімен орнатылған болатын, бірақ бұл оңтайлы болмағандықтан келесі жобаларды басқа шешім қабылдап, басқаша орналастыратын боламыз. Енді желімен жапсырылып тұрса, желімен жапсырады. Себебі дейтін бәрін өзгерту керек болады. Желін шыдамайтын білем, бірақ қатты бекіту әдістерін қолданамыз. Осыдан 3 жыл бұрын Сәтбаев даңғылы бойындағы академия аялдамасынан жерісі өткеліне дейін төселген тактильді жолақшаның да жағдайы мәз емес. Кезінде демеушілердің көмегімен жасалған шаруа болғандықтан, бұл жердегі арнайы жолақ қала әкімдігінің балансында жоқ. Дегенмен шенеуніктер оны келесі жылы қалпына келтіреміз деп уәде етті. Ал жалпы шаһардағы тактильді жолақша төселетін аумақ көбейе ме жоқ па, ол жағы әзірге белгісіз дейді Данияр Ғарифолла.
Жарқынай Қанатова, Фархат Тәжібаев, Ғалам Уахитов, Каспиан Ньюс. Атыраулық жастар Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты заңгер Абзал Құспанмен кездесті. Жүздесу кезінде құқықтық сауаттылық, қазақ тілінің маңызы мен мәртебесі, жастар арасындағы құмар ойын, букмекерлік кеңсе тақырыбы сөз болды. Шара барысында заң ғылымының шығу тарихы мен 20 ғасырда оның қалыптасуына үлес қосқан қазақ заңгерлері туралы жазылған Алаш заңдары атты кітаптың тұсаукесер рәсімі өтті. Бұл кітапты жазуыма 3 жылға жуық уақытым кетті. Егер арнайлап қолға алсам, одан да аз уақытта жазған болар ма едім, бірақ та мен жай ғана жинақтап жүрдім материалдарды. Жаңа бір студент жақсы сұрақ қойды, осы кітапты шығаруға не себеп болды деп, мен намыс деп жауап бердім. Өйткені өзіміздің бәрі де қазақ, енді бұрын жаңа анау дейтін едік, мынау дейтін едік, ал қазір енді кімге ренжиміз? Басқарып отқан бәрі өзіміздің ұлттың өкілдері, құқық қорғау органдарында тек қазақтар жұмыс жасайтын. Солардың өздері өзіміздің асылдарымыз тұрған кезде қайдағы бір жаңағыдай керісінше бізге қаншама зиянын тигізген, қаншама тура мағынасында террор ұйымдастырған адамдардың портретін кабинеттен іліп қойғандарын мен көтере алмадым, шыны керек. Кітап құқық саласында қызмет ететін мамандарға және 20 ғасыр басындағы қазақ зиялылар туралы білгісі келетін көпшілікке арналған. Туынды 10 000 дана таралыммен шықты. Кездесу кезінде студенттерде көкейде жүрген сұрақтарын қоюға мүмкіндік алды. Ал депутат белсенділерге қолтаңбасы қойылған кітабын тарту етті. Мен өзім IT мамандығында оқимын, бірақ заң саласы әрине бәріне де қызық. Заңды білмесең, кез келген жерде қозғалу қиын, әрине еркіндік керек. Қазіргі таңда көптеген халық арасында алданып қалып жатқан адамдар өте көп. Мысалы, финансовый пирамидаларға болсын, басқа да ақша құюларға алданып қалып жатқан адамдар көп. Сол себепті де әр адам өз құқығын білген дұрыс. Автордың сөзіне сенсек, туынды өз жалғасын табады. Еліміздегі заң саласының дамуына үлес қосқан заңгерлер туралы білгеніңіз болса, 8707 327 56 65 нөміріне жолдауыңызға болады. Немесе отбасы хрестоматиясы Instagram парақшасында бөлісе аласыз. Жарқынай Қанатова, Нұрсайыл Бурса, Досан Құлжанов, Каспиан Ньюс. Қызылқоға аудандық ауруханасы мен кітапхана ұжымына жаңа көліктің кілті табыс етілді. Аудандық аурухана Тайсойған, Сағыз, Мұқыр және Қызылқоға дәрігерлік амбулаторияларына Газсовль маркалы көлік, ал аудандық орталық кітапханаға Джаксан Рей машинасы берілді. Ауданымызда 26 елді мекен бар. Олардың әрқайсысына қатынасу ол өте қиын жағдай. Әсіресе қысқы мезгілде осы жылы біз тек қана 8 маман облыстық ауруханаға алдық. Әрқайсысы үймен қамтамасыз етілді. Алдағы уақытта 4 жылдың ішінде 5 денсаулық сақтау нысанын саламыз деген жоспарымыз да бар. Алдағы уақытта өздеріңізге жеткізгендей осы желтоқсан айының ішінде тағы да 5 жедел жәрдем автокөлігі келеді. 5 көлікте жол талғамай тақымды жерлер мен шалғай ауылдарға еш қиындықсыз жетеді. Көліктің іші науқас жататын орын және алғашқы медициналық көмек көрсетуге арналған қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Қазір ауданда 500-ге тарта медицина қызметкері, 50-ге жуық кітапханашы еңбек етіп жүр. Гүлбаушан Әдірқызы, Асылхан Еркінұлы, Каспиан Ньюс, Қызылқоға ауданынан. Кипе біріктірілген газ-химия кешені қызметкерлері арасындағы спартакиада қорытындыланды. Жарысқа қатысқан 13 команда спорттың 9 түрінен бақ сынады. Нәтижесінде арқан тартыс пен киберспорттан PDH командасы үздік атанды. Боулингтен шаруашылық командасы топ жарса, шахмат пен үстел теннисінен кешенің корпоративтік орталығы командасы көш бастады. Ал волейболдан PP командасы үздік нәтиже көрсетті. Кипе жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің кәсіподақ комитеті төрағасы қызметкерлер лайықты деңгейде өнер көрсетті дейді. Игры были по 9 видов спорта, и они прошли без... Жарыс тартысты өтті. Қызметкерлер бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, ұйымшылдық көрсете білді. Олар жарысып қана қоймай, ұжымдық рухты көтеріп, бір марқайып қалды. Іс-шара келесі жылы да жалғасын табады деп үміттенемін.
Спартакиаданың қорытындысы бойынша командалық есепте ОЗХ командасы 3-ші орынға ие болса, 2-ші орынға PDH тобы тұрақтады, ал КУС қызметкерлері 1-ші орынды иеленді. Спартакиадаға қатысқандардың айтуынша, мұндай жарыс үлкен ұжым үшін қажет, себебі қызметкерлердің физикалық тұрғыдан да, эмоционалдық жағынан да мықты болуы маңызды. Ұйымдастырушыларға үлкен рахмет, осындай іс-шараны өткізген. Ойын тартысты болды, тең-бе-тең дәрежеде. Ұтқан командаларға сәттілік тілейміз, жеңіс құтты болсын. Біздер арқан тартыстан және киберспорттан алдық, шахматтан 2-ші орын алдық, футболдан 3-ші орын алдық. 5 қараша күні басталған Спартакиада зауыттың іске қосылғанына 1 жыл толуына орай ұйымдастырылды. Нұрбибе Теміртасова, Нұрсаил Брусова, Досан Құлжанов, Каспия Ньюс. Мұнай-газ саласына инженер-технологтар қажет. Бұл туралы Атырауда өткен ESG Talks форумында айтылды. Қазіргі уақытта Қазақстанның алдында инженерлерді дайындаудың жаңа моделін құру міндеті тұр. Заманауи техниканың тілін білетін маманға сұраныс артқандықтан, оларды оқытатын жоғары оқу орнына қойылатын талап та күшейді. Сала мамандарының практикалық дайындығы да өзекті. Допустим, если бы вернули такое понятие, как брони, потому что у нас молодые ребята. Өндірісте жұмыс істегісі келетін жас жігіттерді әскерге шақыруды кейінге қалдырса, бұл кім-кімге де тиімді болар еді. Себебі студент университетте алған білімін өндірісте пайдаланып, үйренуі, тәжірибе жинауы керек. Еліміздегі бірде-бір оқу орнында инженер мамандарды оқыту бағдарламасында өнеркәсіптегі қауіпсіздік техникасы мен еңбекті қорғау сынды пән жоқ. Ал ресейлік Сибур компаниясының өкілдері кадрларды даярлау, оқыту және оларды жұмыста алып қалуға қатысты мәселе туралы ой айтты. Өйткені білікті кадр кез келген өндірістің тірегі, болашағы. Здесь одной охраны труда промышленной безопасности на самом деле это мало. Білікті кадр атану бір бөлек. Ол маман экономика мен бизнестен де хабардар болуы керек. Оған қоса жобаның жүру барысын, бағыты мен болашағы туралы сараптай алғаны дұрыс. Ал жас маман мұны университеттен біліп шығуы қажет. Ал бұл жұмысты энергетика министрлігінен басқа ғылым және жоғары білім министрлігі де ұйымдастырса дейміз. Жалпы мамандарға жұмыс орнынан әлеуметтік қолдау болса, тіпті жақсы болар еді. Сонда ғана кадрды ұстап қалуға болады. Осы уақытқа дейін өңірде аз дегенде газ-химия саласында жұмыс істейтін 3 зауыт салынатыны туралы айтылып келе жатыр. Яғни алдағы уақытта кадр мәселесінің өзектілігі артпаса, азаймайтын түрі бар. Бұл мәселені шешу үшін былтырдан бері гранттардың саны артқан. Мұнай компаниялары басшыларының сөзінше, мектептердегі білім сапасы да маман тапшылығы мәселесін ушықтырып отыр. Нужна такая обширная программа страновая, когда и Министерство соцтруда, и Бізге ортақ бағдарлама керек. Еңбек министрлігі мен ғылым және жоғары білім министрлігі алда мұнай-газ саласына қажетті инженер-технологтарды дайындауға мектеп кезінен көңіл бөлу керек. Мен жастарды осы салада жұмыс істеуге шақырамын, себебі біздің еліміз осы бағытта дамиды. Қазақстан Республикасының энергетика министрлігі өкілінің айтуынша мұнай-газ химиясы даму сатысында. Қазіргі уақытта ведомство кәсіби стандарттарды жаңарту бойынша жұмыс жасап жатыр. Олардың негізінде жоғары оқу орындарындағы білім беру бағдарламалары заманауи талаптарға сай жаңартылмақ. Нұрбибе Теміртасова, Нұрсаил Брусова, Тілек Асқаров, Каспия Ньюс. Жанбай ауылындағы мәдениет үйінде ардагерлердің қатысуымен концерт өтті. Сахна төріне нарын құмында дүниеге келіп, әртүрлі салада еңбек еткен, қазір бейнеттің зейнетін көріп отырған жандар шығып, өнер көрсетті. Рухани шараға Асқар Салықов, Аухади Хабделов, Құрмет Төлеушев, Жайдарбек Зайдулин, Өнербек Жанбала, Боранбай Халидулин, Болат Хафизов, Мейрам Сәрсенғалиев, Ерсайын Құлғалиев, Жеңіс Қарабалин, Мәншік Қарабалина, Гүлмайдан Үстіндетова, сондай-ақ осы шараны ұйымдастырушы Қожантай Сыздықов сынды үлкендер шығып, ауылдастарын тәнті етті. Осы ауылға деген сағынышын бүгінгі күні өздерінің жеткен жетістіктерімен, өздерінің сол кездегі ауылды көркейткен өнерлеріменен бөлісіп, ауылға деген сағынышын алып келді. Ал ауыл да оларды сағынып отырғандай, сондай үлкен құрметпен қарсы алып, тік тұрып
қол соғып, өнерлерін тамашалап, ақ тілектерін жүректерінен жайып салды. Ауылымыздан өсіп өніп кіндік қан тамған барша ардақты ардагерлер осы ауылға еңбегі сіңген өнер саласында ауылымызды дамуына үлес қосқан медицина саласының әртүрлі ардагерлер бас қосып, өткенді еске алып, керемет тарихи концерт, тарихи сәт бүгін өтті. Бұл үлкен ұсынысты ардагерлер болып ауылдық округ әкіміне және Жанбай ауылдық мәдениет үйіне ұсынған болатын. Біздер бұл ұсынысты қабыл алып, ардагерлерге деген құрметімізді, сыйымызды көрсетіп, қолымыздан келгенше керемет жақсы концерт өткіздік деп ойлаймыз. Кеш соңында аудан әкімінің орынбасары Нұрғайша Айбежан мұндай кештің алдағы уақытта да өтетіндігін айтып, ардагер өнерпаздардың бәріне аудан әкімінің алғыс хатын табыстады. Ал аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы Жансех Маштахов облыстық ардагерлер кеңесінің марапаттарын ұсынып, Аухади Хабделевке мейірімді жүрек, Мәншік Қарабалинаға Хиуаз, Қожантай Сыдықовқа Дауылпаз медалін тақты. Ауылдық округ әкімі Гидар Есмұханов та ардагер өнерпаздарға алғыс хат пен ескерткіш сыйлық табыс етті. Жарқын Айқанатова, Ержан Шеруенов, Каспия Ньюс.